5000 теңге ұтқыларыңыз келе ма? Футболист білесіздер ма? Вот Келе ма? он за футбол капец шарит. Түспейсің ба? Все хорошо, давай, брат, кел. Қара, брат, мына картинкада екі футболист көрсетілген. Иә. Если бәрін тапсаң, 5000 теңге ұтасың. Кім бірінші фотода, кімді көріп тұрсың? Так, түрі Роналду, жалпы былай Месси. Аха, дұрыс, біріншісі дұрыс. Кет, келесі уровень. Неймар, Рональдиньо. Дұрыс, екіншісі дұрыс. Кеттік, үшіншісі. Левандовски, И Бензема. Жоқ, давай, давай, брат, брат, оңай, брат. Түрін қара, формасын қара. Левандовски сосын. Кімге ұқсап тұр деп ойлайсың? Давай, брат, давай, 5000 теңге шығарып. Так, так. Подсказка бола ма? Болады, если маған қазір подписка жасасаң. Давай. Давай, кет. Осы жерден мен саған келесі уровеньге шығарып тастаймын сразу. Мынаны айтып беремін. Инстаграмнан ба? Иә, давай, Джубиньо деп жазасың. Екеуін тапты, үшіншісіне келіп тіреліп қалды. Сенің атын атаймын сонда, давай. Угощать етемін. Бүгін ауызашар жасаймын сонша. Все, тіркелдім, брат. Мына жерде Мбаппе мен Левандовский. Көрдіңіз ба? Все, келесі уровеньге өтеміз. Төртіншісі. Марсело, Рамос, Рамос. Все, дұрыс. Төртіншісі дұрыс. Енді мына соңғы уровень, давай, брат. Так, Гави, Аха, сосын екіншісі. Кавани. Все, красавчик. Қазір 5000 теңге атамын. Все.